қала әкімі өз саласына жетекшілік еткен басшылардан жұмысты дамытуға қанша қаржы керектігін оның қайда қалай жұмсалатынын анықтап сұрады алдағы үш жылға бекітілген қаржының басым бөлігі әлеуметтік мәселелерді шешуге бағытталған образование здравоохранение социальная защита білім беру денсаулық сақтау әлеуметтік қорғау салаларын қаржыландыру өсті қаланың санитарлық тазалау жұмысына 5.4 миллиард көгалдандыруға 3.2, екі ал жаңа құрылыс нысандарын тұрғызуға 35 миллиард теңге бөлінетін болып қарастырылды қаржылық жобаларды кеңейтумен қатар әлеуметтік экономикалық өсуді қамтамасыз ететін салық сондай ақ жаңа жұмыс орындарын ашуға қажетті қаржының есебі де қарастырылды экологиялық мәселелерді шешуге төрт бүтін оннан жеті миллиард теңге бөлінеді олар ауаны қорғауға су ресурстары мен қаланы көгалдандыру шараларын жалғастыруға және өзен ағыстарын жөндеуге бағытталған чисто местный бюджет пока нақты мақсатты қарастырылған қаржы жүз он бес миллиард теңгені құрайды жалпы алғанда жергілікті бюджеттің әлеуметтік шығындары елу пайыздан асты бүгін қабылданған жобалар мәслихат депутаттарының қарауына жіберіледі жиын барысында қала басшысы келесі жылдың бюджеті ауқымды болатынын айтты өйткені 2014 мың он төртінші жылы алматы бюджетінен республикаға елу миллиардтан 70 миллиард теңге көлемінде кіріс түседі деп жоспарланған әмірболат құсайынұлы дәурен исаев алматы телеарнасы